Павлодар қаласының бір тұрғыны суға кетіп қала жаздады. Егер құтқару қызметінің мамандары дер кезінде жетпегенде, әйел адам бұл дүниемен қоштасар мед. Әйел адам таңғы сағат 6-лар шамасында Ертіске шомылмақ болыпты. Оқиға бүгін сағат таңғы 6-ға 15 минут қалғанда орын алған. Спортпен шұғылданып, таңғы бой жазу жасап жүрген азамат белгісі әйел адамның суға қарай кетіп бара жатқандығын айтып құтқарушыларға хабарлапты. Қайықпен жеткен жедел жасақ ағаш бұтақтарына жабысып тұрған әйелді құтқарған. Оқиға орнына барып, іздестіру жұмыстарын жүргізген кезде әйел ағаштардың арасынан табылды. Судың деңгейі тереңдігі 2-2,5 метр болды тереңдігі. Ана кісі зардап шеккен кісі ағаштардан, талдардан салынып тұрған екен. Ол құтқарушы суға секіріп, ол кісіні қайыққа салып алды. Зардап шеккен әйелге алғашқы көмек көрсетіліп, жедел жәрдем шақырған. Қазіргі таңда облыс орталығындағы ауруханалардың бірінде ем алып жатыр. Әйел адам мұндай қадамға не үшін барғанын айтпапты. Естеріңізге салып өтейік, қазіргі уақытта суға шомылу адам өміріне қауіпті. Біріншіден, жағалау әлі шомылу маусымына дайын емес. Екіншіден, Ертіс өзеніндегі су деңгейі жоғары. Әрі судағы температурада талапқа сай емес. Сондықтан мамандар барынша абай болуға шақырады. Қазіргі таңда жедел құтқару жасағы өтінім сұрайтын тұрғындардан Ертіс өзенінде және басқа да су айдындарда шомылмауды өтінеміз. Себебі әлі шомылу маусымы басталған жоқ. Онымен орай жағажайлар әлі дайын емес. Суға түсу маусымы әлі басталған жоқ. Бірақ дәл осындай ауа райында ерке Ертістің жағасында еркелеген халықтың қарасы қалың әлбетте. Ал дәл қазір сол шомылуға келген қала тұрғындары қарапайым қауіпсіздік ережелерін біле ме екен? Бірге сұрап көрейік. Вода теплая, нормально. С друзьями пришел. Ну, громче не было еще. Ну и что? Чувствовала то, что гром. Зато жарко и тепло. Купайся. Су, суық емес па? Суық емес. Ерте шомылып қойдың деп ойлаған жоқсың ба? Жоқ, нормально сияқты. Күн күркіреген жоқ қой әлі? Жоқ, жыл екен болады. Техникалық қауіпсіздікті білесің ба? Білеміз. Думаю, что нет, потому что вода теплая. Не холодная, как в том году. Биылғы жылы суға шомылу кезеңі маусым айының бірінен басталады. Сондықтан мамандар сабырлық танытып, күте тұруға кеңес береді. Ал құтқарушылар оқыс оқиғалардың алдын алу үшін дайындық шараларын мықтап қолға алған. Әдейі жоспар жасалынып жүргізіліп жатыр. Жағы пляждар дайындалуда. Және бұдан басқа облыс әкімінің тапсырмасымен жағы 3 жылдық жол картасы жасалуда. Бұл халықтың қамтамасыз ету жағдайына байланысты жағдай. Пляждарды суға түсу түсетін жағажайларды көбейту, оларды көгалдандыру және басқа жұмыстарын жүргізу бойынша. Өткен жылы облыс бойынша 33 адам суға кеткен. Оның 10-ы кәмелет жасқа толмаған балалар. Осы ретте келеңсіз жағдайлар туындатпау үшін қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға кеңес береміз. Зұлқарнай Ермұратұлы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.